Ақтоғай ауданының Қошамжар ауылдық округінде тұрғындарға қызмет көрсету үшін шағын индустриялық аймақ ашылды. Мұнда ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге барлық жағдай жасалған. Толығырақ алдағы сюжетте. Индустриялық орталықты жөндеу үшін аудандық бюджеттен қаражат бөлінген. Мұнда шаштараз, тігін салоны, фото, видео бөлімі және сұлулық салоны жұмыс істейді. Біздің шағын кәсіпкерлерге жақсы бір үміттенетін енді жағдай, өз істерін ашып, өз жұмыстарын алға басып деген сияқты сондай мақсатта ашылып жатыр. Бұған дейін Шынар Түсіпбекова үйінде тігумен айналысатын. Осы орталықтың ашылуы кәсібімді кеңейтуге мүмкіндік берді дейді. Мен осы ауылдың келінімін, тұрғыны. Осындай әкімшілікке үлкен рахмет айтамын, осылай бізге мүмкіндік беріп, осылай жарық бөлме беріп, осылай шағын швейный ателье ашуға көмектескеніне. Енді ауыл тұрғындары барлық қызметті бір жерден алады. Ауылды шарлап, қандай да бір маманды іздеудің қажеті жоқ. Шағын индустриялық орталық ауылдық округ әкімдігі ғимаратының сол жағында орналасқан. Азаматтардың қауіпсіздігі үшін 8 бейне бақылау камерасы орнатылды. Айыл Мұрахмұжанова, Ертіс ақпарат.